Иширдің адамзатқа тегізер зауалдары. Олар исламның қандай құндылықтарын аяққа таптап отыр? Адамзаттың даму деңгейі, немесе рухани құлдырау деңгейі соған жетті ма? Жоқ әлде бұған тағдыр Алланың бұйрығы сол деңгейде болып тұр ма? Жоқ әлде бұл пендешіліктің бір дұрысталуының, кемелденуінің алдындағы бір дағдарыс па? Білмейміз, бірақ соған қарамастан әлемде қазір әртүрлі құбылыстар болып жатыр. Соның ішіндегі ең үлкен ауыр, ең қасіретті жағдаяттардың бірі бұл мұсылмандардың арасында, мұсылмандардың территориясында, жерінде, топырағында болып жатқан өте үлкен адамзатқа қарсы бағытталған әрекеттер. Олардың ішіндегі ең үлкен көрінісі, әрине бұған дейін де біз көріністеріне біраз нәрселерге куә болып жүргенбіз. Ең үлкен көрінісі соңғы кезде етек алып отырған жағдай, мынау ИШИР немесе ИШИМ деп жатырмыз, осы топтың пайда болуы және мұсылман әлемінде үлкен дүрбелеңнің туындауы, әсіресе бұл жаңағы Ирак немесе Ливия немесе жаңағы одан кейінгі Сирия халықтарының басына түскен өте үлкен қасірет. Бұл тек қана олардың басына түскен қасірет емес, бүкіл әлемге, бүкіл мұсылман әлеміне әсіресе үлкен қауіп төндіріп тұрған жағдай болып тұр. Оның адамзатқа үлкен қатыгез қасірет екенінің бірнеше белгілерін айтуға болады. Бұның ең үлкен белгісі жалпы діннің мазмұнының бұрмалануы, жалпы дінге деген көзқарастың өзгеруі. Яғни мынау адамдар барлығы мұсылмандықтың деңгейі, жоғары деңгейінде дүниеге келмейді. Адамдар дүниеге келгеннен кейін исламды оқып, зерттеп, оның жақсылығына, ізгілігіне тәнті болып, қабылдап, іштей соған қуанып жүреді. Ал бірақ мұсылмандық деген кезде осындай бір үлкен қатыгездіктің, қара дақтың пайда болуы исламға деген күмәннің, мұсылмандарға деген күдіктің артуына түрткі болып отыр. Өз кезегінде ислам дініне мұсылмандарға үлкен бір қасірет деп айтуға болады. Яғни әлемнің басқа адамдардың мұсылмандарға деген көзқарасының әжептәуір өзгеруіне, тіпті теріс бағытта бұрылуына әкеп соқтырып жатқан жағдайлар бар. Соған сеніп жатқан адамдар бар, өкінішке қарай. 14 ғасырдан астам уақыт мұсылмандықты тек жақсылық қырынан танып келген болса, соңғы ғасырларда бұл жаңағы үлкен террористік немесе мынау адамзатқа қарсы бағытталған топтардың әрекеттері мұсылманның жаңағы таза парағына үлкен дақ түсірді деп айтуға болады. Әрине бұл жүйелі түрде, жоспарлы түрде болуы мүмкін, адасқан түрде болуы мүмкін, немесе басқа да себептер болуы мүмкін. Осы орайда екінші бір мәселе бұл жаңағы бейкүн адамдарға қарсы бағытталуы. Яғни осындай топтардың, осындай жаңағы лаңкестік ұйымдардың құрығына ілінетін ең бірінші қауқарсыз адамдар, бейбіт тұрғындар, бейбіт мемлекеттің жаңағындай бейкүнә тұрғындары. Сондықтан осының ішінде жаңағы әйелдер бар, осының ішінде балалар бар, осының ішінде жаңағы дін адамдары бар, осының ішінде басқа да қоғамның басқа да топтары бар. Бұл үлкен бір қатыгез қасірет деп айтуға болады. Үшінші бір мәселе бұл қазіргі Сирия жағдайында алып қарайтын болсақ, жүздеген мың адамның, бейкүн адамның өлімге соқтыруы және қаншама қару жарақтың ол жерде қолданылуы адамзатқа үлкен бір теріс көзқарас әкеліп отыр. Сонымен қатар бейбіт тұрғындардың, жаңағы миллиондаған адамдардың босқынға айналып кетуі, басқа елдерді паналауы, ол жерде әртүрлі зәбір зардапқа ұшырауы, мынандай өркениетті заманда, осындай 21-ші ғасырда адамзаттың басында осындай бір қатыгездіктердің келуі, әрине бұл бір Құдайдың тарапынан жіберіліп жатқан табиғи оқиғалар деп санауға болмайды. Бұл адамзаттың, адамдардың, жаңа жаман адамдардың, солардың ұйымдастыруында, жоспарында болып жатқан үлкен адамзатқа қарсы бағытталған қасірет деп айтуға болады. Былайша айтқан кезде адам өзін өзі қастандық жасайтын дәрежеге жетіп отыр. Бұның астында мүмкін біреулер айтады, экономикалық, біреулер басқа да саяси мүдделер, геосаяси мүдделер болуы мүмкін. Бірақ дегенмен де бұл бейкүн адамдар үшін, қазіргі қоғамдағы адамдар үшін үлкен бір қасірет, үлкен бір қатыгездік деп айтуға болады. Себебі бұның ішіндегі жаңағы басқа адамдарды пайдалану деген нәрсе, жалпы экстремизм, терроризм дегеннің ішінде, соның ішінде мынау ұйымдасқан әртүрлі халықаралық деңгейдегі ұйымдардың бір қолданып отырған тәсілі, бұл өздеріне жақтастарды жан жақтан тарту. Ал жан жақтан тарту үшін жаңағы өздерінде жеткілікті адамдар болмағаннан кейін, өздерінде жеткілікті ұйымдастырушылар болмағаннан кейін, немесе олардың болашақтағы әрекеттері сол елдерге де бағытталу ықтималдығы болғаннан кейін, сол адамдарды өздерінің қатарын толықтырып, қазіргі жағдайда өздерінің мүдделеріне пайдаланып, бұл әртүрлі
себептермен болуы мүмкін. Сауда түрінде, азғыру түрінде, алдау түрінде, мәжбүрлеу түрінде. Осы түрлердің барлығын пайдалана отырып, қазір мысалы Ешер ұйымына 80-ден астам мемлекеттерден адамдар жиналып, жүздеген жаңағы топтарға, әртүрлі әскери құрылымдарға бөлініп, жаңағындай өздерінше түсінетін джихад деген қасиетті ұғымды бұрмалаған джихад деген қасиетті ұғымның айналасында шеңберінде топтастырылып пайдалану үстінде. Оның ішінде қаншама адамдар зәбір көріп отыр. Қаншама адамдар өздерін еркімен істеліп жатқан жоқ. Себебі қарулы топтардың қолына түскеннен кейін олар өз жерінен шығып кете алмайды. Себебі шығып кетудің жалғыз бір жолы жаңағындай өлім. Ол оған бармайды, сондықтан мәжбүрлі түрде солардың қатарынан табылуға мәжбүр болып жатыр. Олар тұзақ құрудың әртүрлі тәсілдері бар, сол тұзақтар арқылы оларды алып кетіп жатыр. Мұсылман мемлекетіміз, мұсылман халифатымыз осы сөздерін жатқан, осы сөздердің өзі үлкен бір тұзаққа айналып отыр. Өйткені мұсылманшылыққа ізгі ниеттегі адамдар жақсы өмір сүру үшін кейде талпыныс жасауы мүмкін. Бірақ сол барған кезде олардың ешқандай жақсы өмірдің, себебі ол жердегі жағдайдың тікелей нақты жаңғыруы бұқаралық ақпарат құралдарынан көрініс табуы жоққа дерлік тән. Яғни не болып жатқаны белгісіз. Ол жерде кереметтей көп адамдар ойлауы мүмкін, ол жерде кереметтей өмір бар, елдер қорқытып отыр, андай қылып жатыр, мұндай қылып жатыр, біз ол жерден ештеңе көрген жоқпыз деп, сондықтан олар өздерінің шынайы пердесін жасыру арқылы көптеген адамдарды өздерінің қатарына түсіріп жатыр. Бұның басында адам саудасы бар, жаңағы қаржы табу миссиясы бар, жаңағы адамдарды бірінші жаңағы азынаулақ тиын тебенге алдап қармағына түсіріп, кейін сол адамдарды қайтару үшін мыңдаған доллар сұрап, жаңағындай өздерінің қаржылық жағдайында қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл барлық топтарға, экстремистік топтарға, террористік топтарға тән құбылыс. Себебі олар адал еңбек жасамағаннан кейін, олар белгілі бір жүйеде қызмет етпегеннен кейін, оларға белгілі келіп тұрған пайда болмағаннан кейін, ресми мекемелер оларды қолдамағаннан кейін, олар осындай табыстарының барлығын осындай көлеңкелі табыстармен толтырып отырады. Олардың іс-әрекеттері де көлеңкелі, ішінде жүрген адамдар да көлеңкелі, тапқан табыстар да көлеңкелі, жасап жатқан шаралар да көлеңкелі. Неге? Олардың мүддесі сол үрей тудыру, қорқыту, басып алу, тонау, қыру, жою деген сияқты. Сондықтан бұлардың жаңағы ең үлкен проблемасы мұсылманшылықтың ішіндегі көптеген қағидаларды өздеріне бұрмалауында жатыр. Халифат деген керемет жақсы сөзді жаңағы қазір жан түршігерлік бір құбылысқа дейін жеткізді. Себебі ислам тарихында біз қанша халифаттардың болғанын білеміз. Ең соңғы Осман халифаты, ол халифаттардың барлығында барынша исламның ішіндегі өркениеттілік, тазалық, жоғары деңгейдегі ақлақ, жоғары деңгейдегі жаңа мәдениеттілік сақталған болса, қазіргі халифат деп отырған өздерінше сызып алған жүйенің ішінде хаос, үрей, зорлық-зомбылық, күнә, қатыгездік, кісі өлтіру, бекін адамдарға зорлық-зомбылық көрсету, мінеке осылардың барлығы соларды қамтып отыр. Оның ішінде балалар да бар, әйелдер де бар, қауқарсыз. Шын өйткені исламның қағидаларына неге қайшы? Ең бірінші джихад деген ұғымда исламның қағидалары бойынша, тіпті джихадқа шыққан жағдайдың өзінде, мемлекеттің басына бір күн туған жағдайдың өзінде қарусыз адамдарға, дін адамдарына, әйел адамдарға, балаларға қару көтеруге болмайды. Яғни бұл шариғаттың қойған джихад қағидаларының негізгі тетіктері. Бұлардың әрекеттеріне қарасақ, дәл сол шариғат тыйған нәрселерді олар істеуге тырысады. Демек, бұл жердегі әрине діннен емес екендігін кез келген саналы адам түсінеді, бірақ дегенмен діннің атын жамылғаннан кейін біз бұл нәрселерге түсініктеме беруіміз керек. Бұлардың қатыгездігі тек қана адамзатқа ғана емес, жаңағыдай соның ішінде бекін адамдарға бағытталғандығын біз айқын көруіміз керек. Қолдан келгенше ол адамдардың құрығына түспеуге тырысу керек, бірақ дегенмен бұған жаңағы мемлекеттік ұйымдар, басқа да көптеген мүдделі топтар жұмыс жасап жатыр, десе де олардың қатарын толтырып отырған адамдар қазір азаяр емес. Сақ болған дұрыс.